Армысыздар, арнай эфирінде қорытынды жаңалықтар. Сіздермен бірге Дана Сәлімқызы. Бүгінгі хабарымыздан көретіндеріңіз. Республикалық маңызға ие трассаның тең жартысы қалыпқа келтірілді. Облыс әкімі Құмар Ақсақалов атқарылған шаруамен танысып, жұмыс сапасын бағамдады. Тымау тіркелген ошақтардағы құстар жойылуы тиіс. Қанаттыларға берілетін өтемақының мөлшері қанша? Петропавлда қараша айында үш көшедегі жөндеу жұмыстар аяқталады. Ал желтоқсанда ауқымды түрде жаңғыртылып жатқан темір жол вокзалындағы жаңа игіліктер қолданысқа беріледі. Кадрлық ауыс түйіс. Бүгін облыстық әкімдік отырысында өңір басшысы Құмар Ақсақалов өзінің жаңа орынбасарын таныстырды. Енді бұл лауазымды қызметті Иван Турков атқармақ. Ол көлік және автомобиль жолдары мәселелерін қадағалайтын болады. Естеріңізге сала кетейік, атқамнер бұған дейін Жамбыл және Тайынша аудандарына жетекшілік еткен болатын. Моим распоряжением по согласованию с администрацией президента. Менің өкіммен Қазақстан Республикасы президенті әкімшілігінің келісімі бойынша Иван Иванович Турков солтүстік Қазақстан облысы әкімінің құрылыс, көлік және автомобиль жолдары мәселелері жөніндегі орынбасары болып тағайындалды. Ол 1976 жылы дүниеге келген. 2007 жылдан бастап ауылдық округ әкімінен Тайынша ауданы әкімінің орынбасары қызметін атқарды. Содан кейін Жамбыл және Тайынша ауданының әкімі болып жұмыс істеді. Петропавл мен Мамлютканы байланыстыратын 29 шақырым жол күрделі жөндеуден кейін биыл 90 айында пайдалануға беріледі. Бұл бағытқа республикалық қазынадан 14 миллиард теңгеге жуық қаржы жұмсалған. Сондай-ақ Мамлютка мен жаңа жол арасындағы трассада қалыпқа келтіріліп жатыр. Жауапты мердігер нысанды халық игілігіне келесі жылы тапсырмақ. Осыған орай өңір басшысы Құмар Ақсақалов мамандармен жүздесіп, атқарылып жатқан жұмыс барысын байқады. Челябі мен Новосібір аймақтарын жалғайтын тас жол өткен ғасырдың 60-шы жылдары салынған. Содан бері бұл республикалық маңызы бар учаскеге ауқымды жөндеу жұмыстары жүргізілмепті. Аталған трассамен Қызылжар, Мамлют пен Жамбыл аудандарының тұрғындары қатынайды. Тозығы жеткен асфальт жерлестеріміздің жүріп тұруына кедергі келтірген. 2017 жылдан бастап бұл мәселе біртіндеп шешіліп келеді. Биыл шаруаның жартысы аяқталып қалды. Мамандар бүгінде Петропавл мен Мамлютка арасындағы 29 километр жолды қалыпқа келтіріп, теп-тегіс қылып асфальт төсеген. Қайта жаңарту учаскесі екі лотқа бөлінген. Бірінші лоттың ұзындығы 29 километр құрайды. Қаржы бөлімі 13,7 миллиард теңге құрайды. Жалпы биылғы жылдың соңына дейін бірінші участок тапсырылады. Жұмыстар аяқталуда. Қазіргі тек жасалып жатқан жұмыстар осына жол белгілерін құрастыру және жаңағы осы рекультивация жұмыстарын жасау. Ал екінші учаскедегі жолдың ұзындығы 31 шақырым. Қазіргі күні оның 14 километрі жөнделіп қойған. Жұмыс әзірше тоқтап тұр. Қазынадан қаржы бөлінген соң шаруа қайта жалғасын таппақ. Бірінші учаске биыл 90 айында қолданысқа беріледі. Осыған орай атқарылған шаруамен егжей-тегжейлі танысу үшін облыс әкімі Құмар Ақсақалов келіп, мамандармен жүздесті. Біз тұрған учаскені жөндеу үшін 13,7 миллиард теңге бағытталды. Қазіргі күні соңғы шаруаларды тәмамдап, трассаны тапсыруға дайындап жатырмыз. Мамлюткадан жаңа жол жаққа дейін 31 километр трассаны жөндеуге 13,1 миллиард теңге бағытталады. Жалпы биылға құрылыс жұмыстарына 250-ден астам маман мен 141 техника жұмылдырылды. Жамбыл, Мамлют, Қызылжар аудандарының тұрғындары үшін бүгін өте маңызды күн. Бұл жақта шамамен 37 мыңнан астам адам тұрады. Енді олардың барлығы осы трассамен қатынайды. Жол барлық халықаралық стандарттарға сай етіліп жасалған. Сондай-ақ бізде Петропавлға кіретін үш маңызды жол бар. Ол Елордамыз бен Қорған, Түмен қалалар жақтан. Биыл аталған бағыттарда жөндеу көрді. Қалыпқа келтіріліп жатқан трассаның жалпы ұзындығы шамамен 60 шақырымды құрайды. Оған бағытталатын қаржы 26,7 миллиард теңге. Мамандар екінші учаскені, яғни 31 километр жолды келесі жылы пайдалануға береміз дейді. Бердімұрат Баймұқан, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.
Петропавлда белсенді жандар марапатталды. Өңірдің бас тәртіп сақшысы Марат Төлебаевтың алғыс хаты қалалық полиция басқармасы жандағы волонтер жасағының 5 мүшесіне табысталды. Құрметке бөленген жастар жалғыз басты жандарға қажетті заттар жеткізіп, қылмыстардың бетін ашуға және құқық бұзушылықтарды анықтауға атсалысып жүр. Толығырақ келесі бейне материалда. За оказание всесторонней помощи сотрудникам полиции в их профессиональной деятельности наградит благодарственным письмом представителей волонтерского отряда управления полиции города Петропавловска. Әдетте қалалық полиция басқармасының плацында құқық қорғаушылар марапатталатын. Бүгін еріктілер құрметке бөленіп отыр. Нақтырақ айтсақ, волонтерлер жасағының 5 мүшесіне өңірдің бас тәртіп сақшысы Марат Төлебаевтың алғыс хаты табысталуда. Бұл жандардың еңбегі ерен. Олар төтенше жағдай кезінде қол қусырып қалмады. Жалғыз басты петропавлдықтарға дәрі-дәрмек, қажетті заттар таратты. Түрлі акциялар барысында жадынамалар мен жеке қорғаныс құралдарын үлестірді. На данный момент работаем. Бүгін алғыс хатпен марапатталып жатырмыз. Осындай марапат алып, карантин кезінде атқарған жұмыстарымыз үшін жылы лебіз есту, біз үшін үлкен қуаныш. Өзім 4 айдан бері еріктілік қызмет атқарамын. Белсенді қыз жігіттер қиын қыстау шақта қажетті заттарды таратып қана қоймады. Олар соңғы 9 айда тәртіп сақшыларына 46 қылмыстың бетін ашуға және қылмыстарды жасады деген айып тағылған 56 адамды ұстауға атсалысты. Тағы волонтерлердің қатысуымен 825 түрлі әкімшілік құқық бұзушылық анықталды. Жалпы полиция басқармасы жанындағы волонтерлер жасағы 2020 жылдың қаңтарынан бастап жұмыс істейді. Оған 60-тан астам жас мүшелік етеді. Байболат Бектемірұлы, облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді. Бескөлді үй құстар індет жұқтыруы мүмкін деген күдікпен көзі жойылып жатыр. Бұл міндет эпизодияға қарсы жасақ өкілдеріне жүктелген. Мамандар кеше аудан орталығында орналасқан фабрикадағы 200 мыңға жуық құсты өртеген. Бүгін аталған шаруа тұрғындардың да қора жайларында жүргізілді. Шығын қалай өтелмек, бір қанатты қаншаға бағаланып отыр. Маржан Қасымбек білуге тырысты. Зейнет жасына шыққан Иван Гусельниковтың оншақты енді үйрегі бар. Етті келетін құстарды қыста сойып алады екен. Алайда бұл қар түскенде азы қыламын деп әбден күйлеп баптаған енді үйректер немес басқа ет сатып алуына тура келетін сияқты. Бескөле құстымауының таралуына байланысты болған аттыларға да қауіп бар. Осы орайда мамандар Бескөлдің МЖК деп аталатын шағын ауданда құстарды жоюға кіріскен. Эпизодияға қарсы жасақ өкілдері Иван Михайловичтің үйіне де келді. Құстарды өлтірулеріне қарсымын. Өйткені олар ауру басталғалы бері далаға шығарылған жоқ. Вирусты жұқтырулары мүмкін емес. Оған шалдыққанның өзінде инда үйректерді өзім өртейтін едім. Иван Гусельников осылайша сөзін аяқтады да үйінің есігін құлыптап мамандарды кіргізбей қойды. Бірақ карантин талаптары жалпыға ортақ. Егер тұрғындар құстарды жоюдан бас тартса, 20 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынуы мүмкін. Тұрғынға ескерту жасаған өкілдер келесі адамның баспанасына қарай жол тартты. Бұл уақытта шараға тәртіп сақшылары да келіп қосылды. Здравствуйте. Мамандар есігін қаққан Бескөлдік Елизавета Мусинада бастапқыда қанаттыларын жоюға рұқсатын бермеді. Лучше бы я сама их зарубила и съела. Они здоровые. Если бы хоть одна бы сдохла, даже разговора не было. Я бы уже давно, как некоторые, все уничтожила. Тек ветеринарлар жағдайда жіті түсіндіріп, бергеннен кейін ғана келісті. Қарияның қорада қамаулы тұрған 12 тауығы дәрінің көмегімен өлтірілді. Ол үшін енді зейнеткерге белгілі мөлшерде қаражат төленетін болады. Енді өтемақының жайына тоқталып өтсек, құстардың әр данасы қаншаға бағаланып отыр. Тауыққа 944 теңге, ет жұмыртқа бағытындағы тауыққа 1346 теңге, күрке тауыққа 7614 теңге, қазға 5321 теңге, үйрек пен мысыр тауығына 2744 теңге төленеді. Бұл комиссия, мынау статистика департаменті бойынша берілген мәлімет, орташа бағасы әділеп қабылданып отыр, өйткені аудан бойынша қарастырсақ, көлемі былай қарағанда, 1500-2000-ға айырмашылығы бар. Сөйтіп, мынау халықтың арасында мынандай нелері болмағандай деп, спорный моменттер болмасын деп, осындай бағаны біз орташа бағасы деп қабылдап отырмыз.
Тиісті қаражатты алу үшін ветеринар берген арнайы анықтама жеке куәлік пен есепшот нөмірін алып жергілікті әкімдікке баруға жет. Мамандар тиісті соманы бірден аударып береді. Күні кеше Бескөл ауылындағы құс фабрикасында да 200 мыңға жуық қанатты жойылыпты. Қазір кәсіпорынның іші сыртында дезинфекциялау шаралары жүргізіліп жатыр. Қызылжар ауданында 7 ошақ бар. 7 ошақта мынау Якорь ауылы мен Бескөл ауылында ғана түгел алынатын болды. Қалған 5 ауылдарда құстар алынып жойылды. Дезинфекция жасалынды. Өліп атқан құс бүгінгі күнге жоқ. Бүгінде жалпы облыс бойынша 57 елді мекенде құстардың қырылу фактісі тіркелген. Алайда қазірге қанша қанаттының өлгені туралы нақты мәлімет жоқ. Маржан Қасымбек, Жұлдызбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна. Жоғарғы қабатқа көтерілу жеңілдейді, қызмет көрсету орындары ашылады. Күту залы кеңейтіледі. Петропавл теміржол вокзалындағы жаңғырту жұмыстары өз мәресіне жетуге жақын. Маңызды шаруаны мердігер 90 айында тәмәмдамақ. Тақырыпты жұмыс барысымен танысып қайтқан әріптесім Жанна Бесенова сабақтасын. Қаламыздағы теміржол вокзалы соңғы рет 1959 жылы күрделі жөндеу көріпті. Міне араға 60 жылдан астам уақыт салып, тиісті шаруа қайта атқарылып жатыр. Мұндағы жаңғырту жұмыстары 2018 жылы басталды. Жақын арада аяқталатын болады. Құрылысшылар ағымдағы жылдың қаңтарында жөндеу жұмыстарының соңғы кезеңін бастаған. Жауапты шаруа барысында мердігерлер тұрғындардың өтініштерін ескерген. Мәселен, көпшілік ауыр жүк сөмкелерін жоғарға шығару өте қиын екендігін жеткізіпті. Осыған байланысты теміржол вокзалында 2 эскалатор мен 3 лифт орнатылды. Аталған дүниелердің көмегімен ағайын бірден күту залына көтеріле алады. Заманауи құрылғыларды орнату үшін ғимарат алдын кеңейттік. Осылайша вокзалда лифт пен эскалатор пайда болды. Бір лифт 8-10 адамға шақталған. Одан бөлек баспалдақтарда қалыпқа келтірілді. Тағы нысан іші арнайы материалмен қапталып, ауаны кондиционерлеу жүйесі орнатылды. Аталғаны жаңашылдық арқылы іштегі температураны қадағалауға және өзгертуге болады. Сонымен күту залы екіге бөлінді. Біріншісі қала маңында орналасқан елді мекендерге, екіншісі алыс жерге жол жүретін жандар үшін. Бұл тұрғындардың ыңғайлылығы үшін жасалып отыр, дейді жетекші инженер Станислав Таратута. Оған қоса үшінші қабаттың аумағы 30%-ға кеңейген. Енді адамдар емін еркін қозғала алады. Одан бөлек вокзал ішінде буфет пен дәріхана және шаштараз сынды қызмет көрсету орындары пайда болады. Олар ғимараттың орталығында орналаспақ. Алдағы уақытта вокзалдың батыс аумағын өзгеріс күтіп тұр. Ал бүгінде жерлестеріміз бен қонақтар үшін нысанның шығыс бөлігі ғана жұмыс істейді. Мұнда билет алып, поезды күтуге мүмкіндік бар. На сегодняшний день выполнены работы. Жұмыс кесте бойынша, яғни еш кешігусіз жүргізіліп жатыр. Жалпы шаруаны 5 кәсіпорын атқаруда. Бұл шамамен 70-ке жуық адам. Қазір шатырды қайта қалыпқа келтіру ісі қызу тындырылуда. Одан кейін ғимараттың орталық және шығыс бөлігіндегі ішкі жұмыстарға көшеміз. Бұдан соң 3-ші қабатқа ақпараттық таблолар мен орындықтар орнатамыз. Вокзалдағы оң өзгерістерге қуаныштымын. Жөндеу жұмыстары ұзаққа созылғандықтан сапасы да жақсы болады деген үміттемін. Новая технология все. Жаңғырту жұмыстары заман талабына сай жүргізіліп жатыр. Лифт пен эскалатордың пайда болғаны көңіл қуантарлық жайт. Қазір жөндеу жұмыстарының 75% орындалған. Іс толығымен 90 айына таман тындырылмақ. Жанна Бесенова, Вадим Петков, муниципалдық телеарна. Ағымдағы жылы Петропавлдың береке ықшам ауданда жаңа шамдар орнатылады. Олар басқаларға қарағанда электр қуатын 3 есе үнемдеп, жарықты реттеу қасиетіне ие. Нақтырақ айтатын болсақ, заманауи құралдар 3 көшеге қойылады. Олар Гастелло, Байболов, Ыбыраев көшелері. Жалпы биыл шаһардың 16 көшесіндегі шамдарды ауыстыру жоспарланып отыр. Қалалық әкімдік өкілдерінің мәліметінше, үстіміздегі жылы облыс орталығына 3000-ға тарта жарық диодты шам қойылады. Бір көшеге түсетін көлік жүктемесі сейіліп, әрі береке ықшам ауданын орталықпен байланыстыруға ықпал етеді. Қаланың ортасынан шеткі ауданға турасынан өтуге мүмкіндік беретін Крепостной көшесінде жөндеу жұмыстары жүріп жатыр. Мамыр айында басталған шаруа қазанның аяғына дейін тындырылмақ. Алтынай Қазиқан тарқатады. Крепостной, Жамбыл және Әуезов. Аталған көшелердің тұрғындары жиі билік өкілдеріне жүгініп, Қапай ауданында тозығы жеткен жолдың орнына жаңасын салуды сұрапты. Өтініш жерде қалмады.
Быйыл тұрғындардың өтініші ескерліп, Крепостной мен Жамбыл және Авезов көшелері жөнделіп жатыр. Мұнымен іс аяқталмайды. Жақын арада бұл көшелердің бойында жаңа жиек тас пайда болып, жарық шамдар орнатылады. Оған қомақты қаражат бөлінген. Облыстық қазынадан бағытталған сома 255 миллион теңгені құрайды. Аталған көлемдегі ақша 25 мамырдан бері игеріліп жатыр. Бұл күні жол салу жұмыстары бастау алған екен. Іс жергілікті тойыр серіктестігіне сеніп тапсырылыпты. Шаруа аяқталғасын көше ерекше маңызға ие болады. Онымен күн сайын жүздеген көлік қатынап, өзге бағыттардағы машина саны азаймақ. Әрі береке ықшам ауданын орталықпен байланыстыруға ықпал етеді. Ширина дороги у нас. Жолдың ені 7, ал ұзындығы 900 метр. Крепостной көшесінің екі жағында 1,5 метрлік тротуарлар мен 3 метрлік жасыл аймақ болады. Одан бөлек, Жамбыл мен Крепостной көшелерінің бойында бағдаршам мен жылы автобус аялдамаларын орнатуды жоспарлап отырмыз. Жөндеуге 49 адам мен 20-ға тарта техника жұмылдырылған. Равиль Салимжановтың бұл жерде жұмыс істеп жатқанына 4 ай болған. Работа меня устраивает. Жұмыс көңілімнен шығады. Таңғы 8 жарымнан кешкі 7-ге дейін істейміз. Жалақыны кешіктірмей беріп тұрады. Мамандар істі қазанның аяғына дейін аяқтауды жоспарлап отыр. Алтынай Қазиқан, Жұлдызбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна. Қазбек Байболов атындағы спорт мектебінде роликпен сырғанайтын жолақ жөндеуден өтті. Іске жауапты мамандар 2000 шаршы метрге тақтайдай тегіс асфальт төсеп, конкишілер мен шаңғышыларға тиісті жағдай жасады. Сонымен қатар алаңның бір бөлігіне жасанды жасыл жабынды төселді. Онда шеберліктерін хоккейшілер шыңдамақ. Толығырақ келесі бейнематериалда. Дария Бедел, Казбек Байболов атындағы облыстық мамандандырылған балалар мен жасөспірімдер спорт мектебінің тәрбиеленушісі. Ол конькимен жүгіру спортымен айналысады. Қазір жерлесіміз жазғы жаттығу жасап жатыр. Яғни роликпен әрлі-берлі зуылдап, өзінің шеберлігін шыңдауда. Шеберлік шыңдауға бар жағдай жасалған. Мысалы, биыл мұндағы жүгіру жолағының жабындысы жаңасына ауыстырылды. После ремонта здесь. Күрделі жөндеу жұмыстарынан кейін мұнда роликпен оп-оңай сырғанап жүрміз. Бұрын қиын еді. Асфальттың үстіндегі ойшықыр жаттығу жасауға кедергі келтіретін. Өзімнің конькимен жүгіру спортына келгеніме бір айдан асты. Қалыпқа келтіру жұмыстарына көңіліміз толады. Күрделі жөндеу жұмыстарына 34 миллион теңгеден астам қаржы жұмсалды. Бұл ақшаға роликпен жүгіру жолағынан бөлек ортаға жасанды жасыл жабынды да төселді. Оның үстінде енді хоккейшілер емін-еркін жаттығады. Мәселен, жазда олар шағын доппен, ал қыста шайбамен хоккей ойнай алады. Сейчас мы можем заниматься профессионально на роликодроме. Қазір біз роликодромда биатлон, шаңғы және конки тебу спортмен кәсіби түрде айналысамыз. Ортада допты және шайбалы хоккей ойнауға да мүмкіндік бар. Бұрындары біз тек Нұрсұлтан мен Щучинск қалаларындағы трассаларды жаттығатынбыз. Қазір еш қайда барудың қажеті жоқ. Асфальт 2000 шаршы метрге төселді. Ал жасанды жасыл жабындымен қоршау аумағы 1800 шаршы метрді құрайды. Мұнда соңғы рет жөндеу жұмыстары 2005 жылы жүргізілген еді. Бүгінде Қазбек Байболов атындағы облыстық мамандандырылған балалар мен жасөспірімдер спорт мектебінде 500-ге жуық ұл-қыз тәрбиеленеді. Дана Сәлімқызы, Бердімұрат Баймұқан, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна. Өңірде 300-ге жуық шағын жинақты мектеп бар, алайда кей оқу ошақтарында жыл өткен сайын бала санының аздығынан сыныптар жабылып жатыр. Ал қалған оқушылардың білім алуын қамтамасыз ету үшін облыста уақытша отбасы жобасы қолға алынған болатын. Оның аясында ұл-қыздар көрші ауылдағы жанұяда тұрып, сабаққа қатысуына мүмкіндік алды. Бүгінде мұндай жастардың саны 100-ден асады. Солардың бірімен әріптесі Маржан Қасымбек жүздесіп қайтты. Алмат Зулқарнай қазір 10-шы сыныпта оқиды. 15 жастағы жасөспірім бұған дейін Мамлют ауданындағы Менкетер ауылында орналасқан мектепте білім алыпты. Алайда осынан 7 жыл бұрын аталған елді мекенде бала саны азайған соң қазақ сыныптары жабылған екен. Сол себепті іргедегі Бексейітке келіп оқу ошағының дәл жанында тұратын жанұямен танысқан және бірден тіл табысқан. Осылайша уақытша отбасы бағдарламасына ілігіп осында қалған. Қазақ мектебі сыныптары жабылғасын көрші ауылдарға қазақ мектебін іздедім. Сонда Бексейіт ауылы ең жақын болды. 10 километр мына жерден. 10 километр арқа шықты. Сосын сол үшін мында Бексейітке келіп отырмын. Сабаққа барамыз. Сабақтан кейін домбыраға қатысамыз. Сол домбыраға барып, одан кейін күреске барамыз. Солай күніміз өтеді.
Атанасы сеніп тапсырған соң Самал Мамбетова Алматыға өз ұлындай қарайт. Тәртіп болса ақылын айтат, сабағына көмектеседі. Кейде тіпті еркелетіп те алатынын айтат. Бала тәртіпті, өзім балам сияқты болып кетті қазір. Көрші ауыл, Менгесер ауылында тұрған атанасы бар, қарындасы бар өзінің. Сол жақсымыз жай былай. Енді тәртіпті деп айта алам баланы, тілімді алады, қайда барса да сұранады. Сабағы орташа, басында енді жақсы оқыған, енді бөтен елге келгесін кішкене нетеді шығар енді, өз үй сияқты жүріп еді. Алмат сабақ күндері осында, ал демалса туған ауылына барып қайтады. Қазір өзі тұрып жатқан отбасының туған туыстарымен де жақсы таныс екен. Мамбетовтардың жалғыз ұлы бар. Ілияс есімді жасөспірім Алматпен бір сыныпта оқиды. Бір-бірімен достасып, бауыр болып алған екеуі қайда барса да жұптары жазылмайды. Бірге оқимыз сабақты сосын. Анда домбыра неге барамыз? Алмат мен туған бауырымда кеткен кезде оның орны білінеді. Міне, үйде не болады, тіпті ешсіңдей. Осындай әдіспен өздерінде уақытша тұруға оқушы қабылдаған жанұяға мемлекет тарапынан қолдау көрсетіліп жатыр. Яғни әр ай сайын уақытша отбасы бағдарламасы аясында 45 мың теңге беріліп отырады. Ол-олма жобаға сәйкес ерлі зайыптының ұлына да 7 айлық есепті көрсеткіш көлемінде жәрдемақы ұсынылуда. Маржан Қасымбек, Жұлдызбегер Мұқанов, муниципалдық телеарна. Желтоқсан айынан бастап солтүстік қазақстандықтар отандық телеарналарды цифрлық форматта көре алады. Қазіргі таңда Қазтелерадио акционерлік қоғамы бұл бағытта ауқымды шаруа тындырып жатыр. Биылдың өзінде өлкемізде 13 радио-телевизиялық станция салыныпты. Алдағы уақытта аталған нысандардан жер-жерге сапалы сигнал тарайтын болады. Айта кетейік, ел тұрғындарын сандық телевизиямен қамту жұмыстары 2022 жылға дейін толығымен атқарылмақ. Оған дейін Қазақстанда 827 радио-телевизиялық станция тұрғызылып іске қосу жоспарланған. Өңірде үздік шебер 2020 байқау жалғасып жатыр. Бүгін Петропавлда өз ісінің жілігін шағып, майын ішкен шаштараздар мен сылақшы мамандар сынға түсті. Олар сайыс ережесі бойынша арнайы тапсырмаларды орындап, қазылардың бағасына ие болды. Байқау жайлы арна тілшісі Жанна Бесенова толығырақ баяндасын. Күннің бірінші жартысында 5 шаштараз сынға түсті. Олар сайыс ережесі бойынша кешкі шаш үлгісін жасады. Тапсырманы орындауға 1,5 сағат уақыт берілді. Ал күннің екінші жартысында сылақшылар өз мүмкіндіктерін сынады. Сайыс қатысушылары гипсокартоннан арнайы құрылым әзірлеу қажет. Оның ұзындығы мен ені мына қағаз бетінде көрсетілген. Дайындалатын дүниеде дәл сондай болуы тиіс. Сондықтан Роман Макаренко жеті рет өлшеп, бір рет кес деген қағиданы ұстана. Радуга серіктестігінің намысын қорғап келген азаматтың айтуынша, қателік жіберуге болмайды. Мүлт кетсең, сан соғып қалуың мүмкін. Узнал проходящем конкурсе только вчера. Байқау туралы кеше ғана білдім. Бұл менің құрғақ құрылыс саласындағы алғашқы сайысым. Сәл-пәл қобалжып тұрмын. Дегенмен тәжірибем бар. Сондықтан тапсырманы дұрыс әрі тез орындап шықтым деп ойлаймын. Байқауға Роман Макаренкодан өзге 4 адам қатысты. Осындай конкурс арқылы талантты үздік кадрларды іріктеп алуға мүмкіндік бар, дейді ұйымдастырушылар. Біз үздік кадрларды анықтау арқылы жастарды жұмысшы мамандықтарын игеруге баулығымыз келеді. Себебі қазіргі қоғамда олардың санас. Бүгін сылақшылар құрғақ құрылыс бағыты бойынша бақсынады. Әр қайсы өз ісінің шебері. Әділ баға беру үшін тәжірибелі мамандар шақырылды. Үздік шебер байқауының қорытындысы бойынша жеңімпаздар диплом және бағалы сыйлықтармен марапатталды. Айта кеткен жөн, дәл осындай сайыс шаштараздар мен сылақшылардан бөлек таяу арада тас қалаушылар мен аспаздар арасында да өтетін болады. Жанна Бесенова, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Құрметті көрермен, бүгінгі айтарымыз осы, маска тағып, әлеуметтік арақашықтықты сақтауға ұмытпаңыздар.